Петропавлдық союз авторы ұжымы жылдық есеп беру концертін ұйымдастырды. «Зажгите свечи» аталатын кеште шығармашылық бірлестік мүшелері гитараның сүйемелдеуімен ән орындап көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Алма Сайтыгешев шығармашылыққа осыдан 3 жыл бұрын бет бұрған. Бұрын-соңды музыкадан хабар жоқ жас жігіт ән айтуды союз автор шығармашылық бірлестігіне келіп үйренген. Бір жыл бойы ол тынымсыз еңбек етіп, гитарада да ойнауды меңгеріп алған. Бүгін ол досы Сергей Абрамовпен бірге дуэтте өнер көрсетуде. Мен союз автор ұйымына 3 жыл бұрын келдім. Сонда мен бір жыл өткеннен кейін, мен әнді айтуды, гитарды ойнады, жақсы үйрендім. Тұртаев Аида Жанатова деген педагог бізді Омск апарған. Сол Омск омбыда біз бір конкурсқа қатыстық. Сол конкурста біз жүлделі орынды алдық. Бұл шығармашылық ортада тұрақты түрде музыкамен 40-қа жуық адам айналысады екен. Олар шетел асып, түрлі фестивальдарға да қатысып тұрады. Бүгінгі кеште өнерпаздар тыңдарман назарына тек өз араларында ғана айтылатын әндерді ұсынбақ. Осылайша бірлестік ұжымы көрерменге ішкі көңіл-күйді жеткізуді жөн көрген. Концерт называется «Зажгите свечи» с чего? Концертіміздің тақырыбын «Зажгите свечи» деп атадық. Бүгінгі кеште біздің ұжым өз ортамызда айтатын әндерді орындауды жөн көрдік. Арасында сахнаға алғаш шығайын деп жүргендер де бар. Біздің ұжымға кез келген адам қосыла алады. Мұнда музыкаға үйрену мүмкіншілігі бар. Енді сәуір айында союз автор ұжымы халықаралық деңгейдегі үлкен фестиваль өткізуді жоспарлап отыр. Бұл сайысқа Қазақстаннан өзге Ресей мен Қырғызстан елдерінен де өнерпаздар жиылмақ. Әйгерім Ержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.